Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, эфирде бас тақырып және жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан, сонымен Халықаралық бағдарламалар орталығы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қолдауымен Орталық Азиядағы ең ірі халықаралық білім көрмесін өткізейін деп жатыр. Яғни International Education Fair 2018. Көрмеге енді біздің естігеніміз бойынша 100-ден астам отандық және ақш, Ұлыбритания, континенталды, Еуропа, Азия, тмд сияқты шетелдің жоғары оқу университеттерінен келіп, яғни өздерінің бағдарламаларын таныстырады екен. Сондай университеттердің бірі, яғни танымал атақты университеттердің бірі, қателеспесем, плюшевый дейді, Америкадағы Колумбия университетінің экономикалық саясат басқару бағдарламасы директорының орынбасары Дэйвид Коулин келіп отыр. Қош келдіңіз. Сонымен қатар бізде қонақта Халықаралық бағдарламалар орталық оқытуды ұйымдастыру департаментінің директоры Ақмарал Сапанова және бізде қонақта Халықаралық бағдарламалар орталығының баспасөз-хатшысы Жанетта Әбділдина. Қысқасы қош келдіңіздер. Енді сіздерді құттықтаймын. Өйткені міне ертең Астанада басталайын деп отыр, 21-22 күні. Осы туралы бірінші кезекте қысқаша бір ақпарат бере кетсеңіздер, Жанетта. Енді бұл көрме Орталық Азиядағы ең ірі көрме. Орталық Азиядағы ең ірі көрме. Бұған 100-ден астам университеттер қатысайын деп отыр. Бұл көрме тек қана Астанада ғана емес, Алматыда, Шымкентте де өтеді. Көрменің ең басты мақсаты шетелдік білімді ел арасында танымал қылу және де гранттық бағдарламалардың барын айту және де шетелдік университеттердің ақылы курстары жайында да айту. Жалпы университеттерді елмен, елді университеттермен таныстыру. Түсінікті. Енді бізде Колумбия университетінен қонаққа келіп отыр, Дэйвид мырза. Мысалы, Дэйвид мырза, мысалы қараңызшы, белгілі бір тұрғыда бізде Америкалық құрама штатынан көрі көптеген студенттер Ұлыбританияны таңдайды. Қазақстанда, әсіресе болашақ бағдарламасы бойынша қарайтын болсақ та, Америка құрама штатына біраз аздау. Но енді сұрақ туындайды осы жерде. Сіздер не ұсынасыздар, бізге не ұсынып отырсыздар? David, as you know, compared to the population of students traveling to United States, we have more students traveling to United Kingdom. What is your suggestion about this question, and what do you think America has to offer? Well, thank you for the question. I think it's not unusual for a lot of students to be traveling to the United Kingdom. Instead, it's closer, more accessible. But I think we are trying to attract more students from Kazakhstan to come to the United States. I think it has a lot to offer, not only at Columbia University, where they could study at one of many schools, the School of International and Public Affairs, the Law School, the School of Journalism, the Engineering School for master's degrees. But throughout the United States, many other universities are very strong as well. Негізі Қазақстан студенттерінің Британияға баруының басты себебі ол географиялық тұрғыдан жақын, және де енді бізде сол Британияның көптеген бағдарламаларын бізде ұсынамыз. Ол жаңағыдай заң, халықаралық қатынастар, журналистика факультеті болуы мүмкін. Таңдауға байланысты. Жоқ, неге Американы таңдау керек? Яғни неге мысалға бізді қызықтыратындай, біздің Қазақстан студенттерін қызықтыратындай, енді континенталды басқа емес, мен ойымша көбінесе континентке қарамайды біздің студенттер. Біздің студенттер көбінесе, мен түсінігімше, білім көбінесе Ұлыбритания жақсы береді деген түсінік қалыптасқан. Енді мен сұрап отырмын, мысалы, бұл кісілер бізді несімен таңғалдырады, мысалға, не үшін Американы таңдау керек? Не үшін Колумбияны таңдау керек, мысалы, да? Well, David, he's more interested about why students should be selecting United States rather than United Kingdom, even if we take into consideration the location, what America has to offer. I think you could mention something about practical optional practical training, STEM opportunities, maybe. Why would they should be selecting United States? Most definitely. Well, I hate to try to compete with the United Kingdom, but you are right. Students who do their master's degree with us in the United States do have the option to work in the United States for up to a year or two, depending on the length of the program that they do. They could stay for another year or two under optional practical training and work in the United States. Many of our alumni work at the World Bank, the United Nations, the IMF, and many other organizations, private sector organizations like investment banks and asset managers as well.
So it's a great opportunity for students to not only study but work. Енді бұл жерде бұл кісінің айтып отқаны жаңағыда Америка құрама штаттарында оқитын магистранттар, олардың жұмыс істеуде мүмкіндіктері бар. Яғни уақыты біраз көбірек болады, сонда? Жаңа мастер дегриді бітіргеннен кейін, оқудан кейін тағы да оқуға, тағы да жаңағыдай тәжірибеден өтуге, жұмыс істеуге мүмкіндіктері бар. Оған виза да ашылады. Ұлыбританияда оған орай виза жоқ. Мысалы үшін, оқуды бітірген соң кейін студенттер үйге қайтып келу керек. Міндетті түрде. Ал құрама штаттарда оған арнайы виза мен арнайы жағдай жасалады да, жаңа тәжірибеден өту, жұмыс істеу деген сияқты мүмкіндіктер жасалады. Түсінікті. Ақмарал ханым, мысалы, қараңыз, белгілі бір тұрғыда, мысалы, сіздерде болашақ бағдарламасынан бөлек, әрине халықаралық басқа да бағдарламалар бар, мысалы, тегін білім беретін. Енді менде сұрақ, мысалы, қазіргі таңда қателеспесем, осы болашақ бағдарламасы бойынша болсын, жалпы тапсыруда осы былтырғы жылы көптеген студенттер тіпті пікірлерді естіп жатырмыз, мысалға азда саны тапсырғысы келетін соңғы жылдары. Неге мысалға қазіргі таңда қызығушылық төмендеп бара жатыр студенттердің шетелге оқуға байланысты? Тіпті мысалы біз естідік, Венгрияда мысалы қателеспесем бізге мадиярлықтар 200 грант беріп жатыр, бірақ оларға тапсыратын адам саны аз. Неге мысалға, неге сонда адамдар тек қана болашақ деген қана түсін қалыптасып қалған ба? Сіздерге мысалы келеді ғой адамдар, дұрыс па? Сізден сұрайды көбінесе. Сіз мысалға басқа да бағдарламаларды ұсынатын болсаңыздар, бірақ көбінесе болашаққа қарай адамдар өзін итермелейді. Енді өзіңіз айтқаныңыздай, бізден бірнеше бағдарламалар бар қазір, біздің орталық ұсынып жатқан. Дегенмен болашақ бағдарламасынан басқа бізде халықаралық ұлт арасындағы гранттар да бар. Халықаралық келісімшарт бойынша жасалған. Келісімшарттар бойынша Венгрия, Қытай, басқа. Тіпті біраз қалай деге болды, ойыңызды бөлейінші Ақмарал ханым, мысалы, Жанетта, сіз де білесіз, оның тіпті андай талаптары болашаққа қарағанда тіпті оңайлау деуге де болады, менің ойымша. Соны айтайын деп тұрмын сізге. Негізі ол гранттар бізде бар, бірақ та өзіңіз естігеніңіздей, ол гранттардың бәрі ағылшын тілінде емес. Көп, мысалы үшін, мемлекеттер өз тілінде оқуға шақырады. Жоқ, тіпті кейбір мемлекеттер бар ғой, ағылшын немесе өз тілінде. Бірақ негізі енді біздің ойымызша ол гранттарға немесе біздің болашақ бағдарламаға әрқандай адамдар тапсырады. Екі программаға да ұсыныстары өте көп. Кісілердің енді адамдардың біздің өздерінің ойларына қарай қай мемлекетке барғысы келеді, қандай дәреже алғысы келеді. Өзіңіз білгеніңіздей, бізде болашақ бағдарламасында бакалавриат программасы жоқ, мысалы үшін. Тек қана магистратура мен докторантураны ұсынамыз. Түсіндім. Ойыңыз түсіндім, мысалы, Ақмарал ханым, Жанетта, қараңыздаршы, мысалы, бакалавр бағдарламасы енді жаңағы мемлекеттерде бар ғой, дұрыс па? Жаңағы тегін гранттар бар ғой. Мәселе неде? Қазір жаңағы 200 грантта тұр, жақын арада Францияға да гранттар болады деп күтіп отырмыз. Ең басты мәселе бізде, менің ойымша, жаңа болашаққа да тапсырып жатқандар соңғы уақытта аз деп отырсыз ғой, мен онымен кішкене келіспеймін. Бізде тапсырып жатқандар көп, бірақ ең бірінші мәселе тіл мәселесі. Ағылшын тілі, IELTS-тан жаңа 5-5 алу мәселесі қиындау. Бұл сонда қалай ойлайсыздар, Ақмарал ханым, бұл өте жоғары емес па? Біз бұрын мысалға бізде 3,5-4 болды ғой, дұрыс па? Кейін 5-5-ке дейін көтеріп жерді. Тіпті 6-ға дейінгі программалар бар. Енді бұл жоғары емес па? Жоқ, енді қараңыз, мұна... TOEFL қалай мысалға? ақш-қа TOEFL мысалға қателеспесем. Енді болашақ бағдарламасы бойынша бізде қосымша тіл дайындығы болды өмір бақи. 3-5-тен де бастайтын кездер болды. 4-5-тен қазіргі кезде өзіңіз білесіздер 5-5, 5-0-мен біз бастаймыз IELTS-ты. Мен дейсем көп студенттерден көп тапсырғысы келеттерден дейсем, біз расымен де тілдік қатынас кезінде қиналып қаламыз дейді. Тапсыратын кезде өте қатты қиналамыз. Ал енді мысалы мына гранттарға қарасақ, Венгрия және басқа елдердің гранттарына қарасақ, ол жерде олар бізге ұсынып тұрған гранттар тек қана дегри программдарға, то есть академический бағдарламаға тікелей. Олар бізге мысалы үшін тіл оқуға, тіл дамытуға бірнеше жылға бағдарламалармен ұсынып тұрған жоқ әзірше. Сондықтан мысалы үшін бакалавр программасын оқимын деген балалар уже тілді біліп 5-5-пен кем дегенде 5-5 деген деңгеймен келіп бакалавр программасын сентябрьден бастап оқып кету керек. Ал мысалы үшін болашақ бағдарламасы бойынша біздер мысалы үшін кейбір категорияларға тілдері жетіспеген кандидаттарға біз категориясына байланысты ағылшын тіл дайындығын береміз. Түсінікті.
Түсінікті. Енді мысалы Колумбия университетінен сұрайық. Колумбия университеті қалай ұсынып отыр? Яғни бұл кісілерге түсу қаншалықты жеңіл болады, қаншалықты өзінің қиындықтары бар, этаптары бар, соны айта кетсе бір қысқаша түрде. Mr. David, we would like to know your admission process ideas. What do you think, how hard it is to get acceptance into Columbia University? What are the success rates and opportunities for the Kazakhstani students? And requirement, IELTS requirements, TOEFL requirements as well. Sure, sure. So it is difficult, but it's not as difficult as many people think. It's really the undergraduate program that is the most difficult to get into, the bachelor's degree. Many of the master's degrees are not as difficult to get into, but you do have to have a good undergraduate transcript, strong scores in that. In our school, for example, you have to have at least a 100 on the TOEFL or a 7 on the IELTS. You have to take the GRE. And many international students don't understand that for both the TOEFL and the GRE, you should study several months leading up to it to be able to compete with other people on the exam. Енді біздің университетке түсу көп жұрт ойлағандай сондай қатты қиын емес. Көп сөйлейді, расында Колумбия университеті қиын емес. Кәдімгідей бұл жерде ең бастысы жаңа бакалавриат, бұрын оқыған бакалавриатының бэкграунд дейді ғой, оқыған жақсы болу керек. Бағалары жақсы болу керек. Яғни қанша болу керек GPA? Бұл жерде бұл кісінің айтып отқаны IELTS-ті 7 болу керек, жаңа TOEFL-дан 100-ден кем болмау керек, және GRE қанша? Жерін факультетке байланысты. Мысал үшін, Америка университеттерінде TOEFL мен IELTS-тан басқа, тек тілдік экзаменнен басқа бір тест бар. Оның ішінде логика, математика, reasoning деген басқа немелер бар. Біздің Қазақстанның бағдарламаларына мектептің, университеттің ол негізі енгізілмеген әзірше. Сондықтан IELTS, TOEFL сияқты біздің студенттер барып бөлек центрлерден дайындалады. Ол пәндерге бірнеше ай бұрын дайындалу керек. Бір айдың ішінде дайындалу қиын. Түсінікті. Енді Жанетта ханым, мысалы мына бір нәрсені айта кетсеңіз. Қазір қателеспесем, бұл бізде енді Қазақстанда ірі түрде, сериал түрде, былай айтқан кезде 3 қалада өтейін деп отыр. Бірінші кезекте Астана, одан кейін Шымкент, одан кейін Алматы, қателеспесем. Шөндеден Рейксиста өтеді. Енді менде сұрақ туындайды. Осы күнге дейін мен осылай бір сериал түрде өткен өзім көрмені көрген жоқпын, шынын айту керек. Осы күнге дейін өткен осылай бір уақытта 3 қалада бірдей, мысалы, бір кезеңде. Енді сұрақ мынадай, қаншалықты, яғни сіздер күткендей университеттер келіп жатыр, сіздер күткендей. Қаншалықты, мысалға, ертең бізді қазір көрермендер көріп отыр, мысалы, қаншалықты баратын адамдар, мысалға, өзіне бір жақсы, қалай, дұрыс ақпараттарды алатындай жағдай жасалады. Осыны сәл таратып айтсаңыз? Мысалы, сіз дұрыс айтып отырсыз, бұндай көрмені енді Қазақстанда бірінші жасап жатырмыз деп айтуға болады. 3 қалада қатарынан күнбегін. Негізі мынандай мәселе бар. Қазір мектеп бітірушілердің саны көбейіп келе жатыр. Құдайға шүкір. Қазір елдегі университеттердің ұсынып отырған бағдарламалары да бар, және де сол, мысалы, елде оқимын дейтіндер үшін елдегі бағдарламалар Қазақстанда университеттер қатысып отыр, және де шетелде оқимын деген студенттер үшін 100-ден астам вуздар келіп отыр. Шетелден 100-ден астам? Келіп отыр, иә. Әлде жалпы ма? Жалпы 100-ден астам, е? Шетелден 100-ден астам вуздар келіп отыр. Қазақстандық жоғары оқу орындарымен қатар. Әр қалаға әрқалай. Мысалы, кейбір вуздар, мысалы, Астана мен Алматыда боламыз дейді. Кейбіреулері Шымкент пен Алматыда боламыз дейді. Енді өздері таңдайды. Өздерін таңдау бойынша біз солай ұсынып отырмыз. Енді қазір балалар саны көбейіп келе жатыр. Қатысатын. Ең бастысы шетелдік білімнің қалай біздің оқушыларға білім көкжиегін ашу. Түсінікті, Жанетта, расымен де өте жақсы айтып кеттіңіз, өйткені бұл көрменің шқалада өтуі біз үшін шынымен де күткен жағдай. Әсіресе мына көрермендер үшін, шынымен де баласын шетелге оқытқысы келетін адамдар үшін. Енді қараңыздаршы, Ақмарал, мысалы мен қателеспесем, мына көрменің аясында бұл тек қана көрме болмайды, сонымен қатар бірнеше салалық бағдарламалар болады, ішінде. Мысалға мен байқап отырмын, B2B кездесулер шетелдік жоғары оқу орындары мен білім агенттіктерінің арасында, мысалға, сонымен қатар меморандумдар болады екен, шетелдік университеттердің арасында қос диплом, тағда не болады? Онымен қоса бізде, мысал үшін, білім алам деген студенттер үшін
арнайы презентациялар болады. Әр университет өзінің университеті туралы, қалай оқуға түсу керек екен, қандай бағдарламаларын ұсынатын туралы 15 минуттық презентациялар болады. Мысалы үшін келген студенттер мен әке-шешелер үшін біз программалар дайындап қойдық. Кірген кезде сол бағдарламаларды алып, қарап, қай уақытта қайсына кіріп, сұрақтарын қоюға болады. Қазір негізі бар ғой, Ерболат, біздің баспасөз орталығымызға хабарласып жатқан көп жастардың көбі оңтүстік Кореяның университеттері келе жатыр ма деп сұрайды. Енді олар қазір трендте ғой, менің ойымша, олар трендте, көбі оңтүстік Кореяны сұрайды, Американы сұрайды. Цифровизация. Және де енді Қытайды сұрап жатқандар да көп. Енді бұл айта кететін, жаңа Ақмарал айтып кетті ғой, әр университет 15 минут өздерінің бағдарламаларын таныстырады. Қай жерде не болады? Тренингтер бола ма? Енді тренингтерге ол бөлек. Ол жаңа қазақстандық. Кім үшін ол? Мысалы, біз барып қатыса аламыз ол тренингке. Ол қандай, кімдер үшін арналған тренинг? Ол мұғалімдерге арналған жаңағыдай қос диплом мәселесі, және де білім берудің методтары, тәсілдері, шетелдік білім берудің тәсілдері жайлы сол шетелден келген біздің серіктестеріміз тренингтер жасайды, және де қазақстандық мұғалімдерге, дұрыс па? Және де орталықтың, мысалы Ақмарал сияқты орталықтың профессионалдары, олар мен қоса, мысалы үшін бізде осындай тренингтерге тек қана мұғалімдер қатыспайды. Мысалы үшін университеттердің халықаралық бөлімдері болады, жұмысшылары келіп, қалай мысалы үшін жұмыс істеу керек шетелдік университеттермен, қандай мүмкіндіктер бар. Онымен қоса, біздің университеттер көбінесе қазір Қазақстанның гранттары туралы ғана біледі ғой, мысалы үшін бөлініп тұрған. Онымен қоса, біз бір өте маңызды тренинг жасайық деп тұрмыз. Әлемде қандай грант программалары, қандай scholarship программалары бар. Американский, мысалы үшін, ақш-тың, Францияның, басқа мемлекеттердің, басқа университеттердің қандай гранттары бар. Бізде шын айту керек, Ақмарал, сөзіңді білейін. Мысалы, бізде мынадай түсіп қалғанда, болашақтан өзге жолмен шетелде білім алуға болмайды, өте қиын деген сияқты түсін қалыптасқан. Мысалға, қателеспесем, Маски стипендиясы, сонымен қатар мысалы Фулбрайт, мысалы Шевинг көп қой өте. Яғни осыны көптеп тарату қажет сияқты мен түсінген бойынша. Яғни біз осы туралы тренинг өткізейік деп жатырмыз. Тек қана балаларға емес, бірақ сол мұғалімдерге, ұстаздарға, ректорларға осыны біліңіздер, қалай олармен жұмыс істеу керек, қалай жұмысты бастау керек, қалай олардан гранттарды ұсынып алу керек туралы бәрін айтып үйретейік деп отырмыз. Мысалы үшін ол жерде Франция стипендиялар туралы, ақш стипендиялар туралы, ДАД стипендиялар туралы, Чивник туралы, Ұлыбритания стипендияның программалар туралы айтамыз бәрін. Түсінікті, керемет. Чивнингте өте Ұлыбритания, Еуропадағы бойынша өте жақсы бір танымал бағдарламалардың бірі, сонымен қатар Фулбрайт мысалы. Енді қараңызшы, Дэйвид, мысалы сұрақ мынадай. Болашақ бағдарламасы бұл енді біздің түсінігімізше Азиядағы жалпы өте бір ірі бағдарламалардың бірі деп айтып жатады енді. Енді сіз енді шетелдік азаматсыз, мысалы былай айтқан кезде. Америка, жалпы Америка құрама штаты, сонымен қатар мына сіздердің жоғарғы оқу орындары болашақ бағдарламасын қалай қабылдайды, ол туралы бір көзқарас қандай? Well, Bolashak Scholarship, we believe that Bolashak Scholarship is one of the biggest scholarship programs in Central Asia. So how it is perceived by the United States professors, students and population? Of course. Well, at Columbia, we have enjoyed our relationship with the Center for International Programs and with Bolashak for almost 25 years now. And we find that the students coming on the Bolashak Scholarship are very serious and very strong students. And what I especially like is that when they finish the program, they might stay in the US for a little while, but they always come back here to Kazakhstan to work for the economic development of Kazakhstan. That's really impressive. And the jobs that they get when they come back are top jobs, whether it be in the government sector or the private sector or university. Many of our alums are in universities as well. They get top jobs when they come back. Негізі, бұл кісінің айтып жатқаны, жаңа Колумбия университеті мен халықаралық бағдарламалар орталығының
осы уақытқа дейін 25 жылдың ішінде өте жақсы қарым-қатынастар орнатты. Және де бұлсы ерекше айта кететіні болашақтың Колумбия университетіне түскен студенттері өте салмақты және мықты студенттер екен. Сондай пікір айтып отыр. Және де екіншіден олар біздің студенттер ақш-та оқуды бітіргеннен кейін тағы да қалуға мүмкіндіктері бола тұра, олар барлығы да елдеріне қайтып кетеді дейді. Қолшы бақтайтын нәрсе. Елге қайтып кетеді, және де олардың осы күнге оқуды бітіріп келгеннен кейін алып отқан позициялары, жаңа жұмыстары өте жауапты және қиын деп айтуға болады. Енді шынын айту керек, біздің болашақ бағдарламасы бұл президенттің құрған өзінің авторлық былай айтқан кезде жобасы, идеясы деуге болады. 25 жыл болды, енді бұл былай айтқан кезде юбилей. Енді сұрақ мынадай, мысалы жақында біздің президент кеше ғана, мысалы Біріккен ұлттар ұйымында мысалға сөз сөйледі, баяндама жасады, ол кісінің төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Сонымен қатар мысалға Трамппен кездесті. Жалпы пікір, енді осыдан кейін жағдайлар қалай болуы мүмкін ойынша, яғни білім жүйесіне қатысты, одан сайын дамуы мүмкін ба деген сияқты. As you know, the Bolashak Scholarship Program has been funded and advised to be funded by our president, Mr. Nazarbayev, almost 25 years ago. And this program is having a lot of success in Kazakhstan. And as you know, currently our president is visiting United States. He has visited United Nations and visiting Mr. Trump, the president of United States. What do you think, what's the prosperity and position of our relationships between Kazakhstan and United States? I did hear about his trip, and I understand he's still in the U.S. I heard that the meeting with President Trump went very well, and the meetings at the UN also. So I hope that, after these meetings, our relationship in educational areas can get even stronger, and that we can continue working together. And I hope that the rest of his trip goes very well. Енді президенттің Америкада жүргенін естідім, және де Трамп мырзамен кездесу өте жақсы болды деп естідім, және де бұл кездесуден кейін білім саласындағы қарым-қатынасымыз одан ары қарай да ілгері жақсы қарым-қатынаста дамиды деп үміттенемін. Түсінікті. Енді тағы да не айтқыларыңыз келеді, Ақмарал ханым? Енді халық білуі қажет мысалға. Бір айтылмай кеткен нәрселер болса осыған қатысты мысалға. Мүмкін шетелде оқудың маңыздылығын айтарсыздар мүмкін, яғни қазіргі таңда. Ақмарал өзі шетелде оқып келді, шетелдік университеттермен жиі жұмыс істейді, тығыз байланыста. Негізі Ақмаралдың профессионалдық деңгейі, Ақмаралдың қазір шетелдік вуздармен жұмысы ол. Енді ең бірінші біздің ойымызша шетелге барам деген ой кірген кезде мемлекетті таңдай білу керек. Мысал үшін қандай пән оқығың келеді? Қандай, мысал үшін культура дейді, мысал үшін қандай жерге түскің келеді деген ойдың бәрін жинап, ойланып, мемлекеттерді қарап, олар қандай, мысал үшін пәндерде, салаларда профессионал болған табып, сәйкес қарау керек. Кейбір кезде, мысал үшін, студенттер айту шетелге барсам деп отырады. Ол пікір дұрыс емес. Әр адамға, әр мемлекет келіседі, мысал үшін. Сондықтан біз ең бірінші дұрыстап дайындық болу керек деп ойлаймыз. Мысал үшін, тіл деңгейі дұрыс дамымаған студентке өте қиын болады. Жарты материалды ұғып, жарты материалды ұқпай қалса, мысал үшін, оқу кезеңінде, ол біраз енді жақсы болмайды. Сондықтан студенттер мемлекетті таңдап, пәнін таңдап, жақсылақ дайындық жасап, бірақ шығу керек деп ойлаймыз. Яғни, түсінген бойынша мен сәл аша өтейін, яғни болашақпен түскісі келетін студентте риск болу керек. Ол өйткені кепілдемеге үйін қояды. Ертеңгі тұрғыда ол былай айтқан кезде оқудан қуылатын болса, сабақты дұрыс оқымай немесе яғни ағылшын тілі жетпей жатса, белгілі бір тұрғыда тапсырамай жатса, ол сол салынған ақшаны қайтару керек болады. Яғни осындай рискіні тәуекелді түсінген кезде ғана барып оқуға, шетелге оқуға түсуді дұрыстап таңдауға болады деген сияқты ой қалыптасу керек. Өйткені бізде бірден түсу керек дейді, одан кейін оңай бітіріп келіп қазақстандық система қалыптасып қалған. Оны түсіндім. Шетелге баратын кезде ол бірінші кезекте мемлекет таңдау керек, мамандық таңдау керек, ниет болу керек деген сияқты. Түсінікті. Керемет.
Шын айту керек, сіздерге көп рахмет. Енді мына өтейін деп жатқан Education Fair International жақсы өтсін деген тілектеміз. Сізге де көп рахмет. Қазақстанда жақсы таныстыруға тырысыңыз университетті, себебі біз Колумбия университетіне қатысты өте көзқарасымыз жоғары, жақсы, әсіресе америкалық университеттерге, сонымен қатар Ұлыбританияны жақсы көреміз. Көп рахмет сіздерге. Сәттіліктер. Құрметті көрермен, енді егерде сіздерге бір ақпаратты айта кетейін, болашақтан өзге қандай жолмен шетелде білім алуға болады деген сұрақ, яғни тегін, ақыл емес, тегін сізді мазалайтын болса, және оған кепілдік қоймайсыз, ұмытпаңыз, кепілдік қоймайсыз. Кепілсіз осыны білгіңіз келетін болса, сізге айтайын, 20-сы 21 Алматы, Астана, одан кейін Шымкент, одан кейін Алматы. Қысқасы осы қалаларда сайтқа кіріңіздер, қараңыздар, бізбен бірге болыңыздар, сәттілік бізбен бірге болсын. Рахмет.